Тәулікте осы Ресейде тағы 5 мыңға жуық адам коронавирус жұқтырды. Осылайша солтүстіктегі көршімізде мұндай науқастар саны 900 мыңға жуықтап, 15 мың 100-ден астамы қайтыс болған. Өзбекстандағы жағдайда мәз емес, оған көмекке Мәскеу өз мамандарын жібермек. Бұл республикада ковидтан қайтыс болғандар 200-ге жетіп отыр. Ал Қырғызстанда ресми мәлімет бойынша жұқтырғандар 40450-ден енді асса да, премьер-министрі Қуатбек Боронбаевтың сөзінше, мұндай пациенттер қатары 4 миллион 200 мыңға жетіп қалды. Тәжікстанда COVID-19 вирусы 7827 адамнан анықталып, 68